Барлықтарыңа сәлем! Сендермен бірге мен, Мики, және де менің қасымда маяк жасап жүрген Қамқор. Бәріне сәлем айтып жібер. Сәлем. Сәлем, достар. Сіздерге бірдеңе көрсетейін ба, қараңдар. Опа, такс. О, әдемі да, бір иллюзия сияқты типа. Такс, бүгін біз осы Достар хаус деген бір хауста ойнайтын боламыз. Так, опа. Мінекей, бұл біздің үй. Енді, достар, бізде барлығы жаңадан болады. Иә, достар. Күнде біз видео түсіруге тырысамыз екеуміз. Давай. Не қалды? Жаңа бірде түс құлаған ғой ше. Досым, жаңа екі жаққа бір жағынан құлаған, сонда өтіп тастадым мен. Окей. Так, достар, енді бізде барлығы жаңадан басталады. Яғни енді бізде типа арнау сияқты видео түсіретін боламыз. Тип, енді қалай айтамын, арнау деген кезде оның қазақша версиясы, бірақ мен одан ешқандай идея ұрламаймын. Енді өздерің білесіңдер енді. Біз әшейін YouTube түсірмегелі маған біраз уақыт болыпты, және де 150 подписчикке рахмет. Кипер айбай. Е! Неме, сен өзің қыздар сияқты, ойбай. Жақсы, кеттік, Достар хаусқа барайық. Бүгін өзі не істейміз екеуміз ау? Сен еркін ас бөлмесіне пайда болып жүр. Еркін аз бөлмесінде. Біз сіздерге қазір барлығын түсіндіріп береміз. Ойбай, мына YouTube істеп қойдық, қараңдар, жүрек үлкен болып кетті. Менің жанымда Муиза отыр. Менің мысығым Муиза. Кім мысық жақсы көреді, лайк басыңдаршы. Так, опа. Енді осы жерде біз бүкіл жасаймыз, сенің көзің қыздар сияқты екен. Дай, кірші. Құрмай, так. Болды, все. Кірдік қой әйтеуір. Көзің қыздар сияқты сенің. Мына блогымды алып тастайыншы мен. Хотя бы. Жүр, кеттік. Так, достар, мінекей, бұл жақта дейтін, опа. Мики деген ол мен, Айс деген менің ең жақын құрбым. Миконы білесіздер сіздер. Перндерді да білесіздер екен, азды, Арлан және де мына жақта Қамқор деп жазуды ұмытып кетіппін. Ладно, оны кейін жазатын боламыз. Және де бұл Достар хаус. Арлан дегенді білмейсіздер, оның барлығы скоро келеді. Мына жер туалет бізде. Так, мына жерде бізде осындай бөлме. Бұның барлығын дос інім екеуміз жасадық, жаңағыдай айтқандай. Ал бұл ұлдардың этажына шығаратын жер. Бірақ бұл жер әлі біткен жоқ. Жасау керек. Құтырмашы. Бай-бай, мына жақты жауып тастау керек. Болды, все, үлгердім. Таңертең өледі олар, пече. А, анау дейтін прям Васильян болды ғой, так. Бұл дейтін менің бөлмем, но особо қатты ешнәрсе жоқ. Бірақ та достар, бұл жерде енді барлығы жақсы болады. Не? Енді мен осы так, Қамқор, енді бәрі жаңадан, иә. Осы жерде неше түрлі выживание болады, паркур, достарыңызбен Bedwars, Skywars, тағы да басқа қызықтар болады. Шап, шап, шап аузын. Е, жапшы аузын. Бері кел. Яғни мен осы видео бастаған кезде амандаспаймын, типа мен сериал түсіріп жатырмын деген сияқты. И потом осы Достар хауста көптеген сериалдар болады деген ойдамын. Егер де видеолар шайып кетпесе, мен мына жақты жаңа ғана жинап қойдым ғой, қайсың, бері кел. Сен ғой криперсіп, бері кел нафиг. Так, бері кел. Так, ана Қамқорды өлтір. Кімсің ғой? Атым Мики дедім болсам. Мики, Мики, болды, болды. Я, қойшы, бері кел. Үйім. Әй, есік алдын быт-шытын шығарып жібердің ғой сен. Бері кел. Я, ладно, баяғы тиіспей қояйық, болды. Так, все, кеттік. Дейміз де көрейікші, болды, ұйықтаймын. Видео, видео түсіріп, монтаж етіп тастаймын. Тупазный мне. Бөлмеме кіріп ұйықтайын. Тоқта, өзім де бөлмеме кіріп алғым келіп топайшып білесің. Так, достар, онда бұл жай ғана бастамасы. И біз және де осы барлығымыз, достар хаус, енді сіздерге жаңадан Қазақстанда рубрика ашып жатырмыз. Әрине, бұның барлығы әп-мәу сияқты, бірақ та біз ода вообще ештеңе ұрламаймыз. Өзіміздің идеяларымызбен. Сіздермен бүгін бірге болған мен, Микки Плей. Сау болыңыздар.